Атырау облысындағы Құрманғазы ауданында ауыл малына қырғидай тиген екі қарақшы құрықталды. Қаскөйлер жайылған жылқыларды мылтықпен атып өлтіріп, сойып етін сатпақ болған. Алайда арам пиғылдары іске аспай қалды. Қарақшылар оқиға орнында қолға түсті. Полиция олардың көліктерінен қару жарақ, балта, пышақ, арқан сынды заттар тәркіледі. Және сол маңнан жылқы малының өлексесі табылды. Бұл өңірде соңғы екі айдың ішінде орын алған екінші жағдай. Қазіргі таңда аталған фактіге қатысты қылмыстық кодекстің екі бабы, яғни 188 бап ұрлық фактісі бойынша және 287 бап заңсыз қару сақтаған үшін осы екі бапқа қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Одан бөлек аталған топтың облыс аумағында орын алған өзге де ұрлықтарға қатыстылығы тексерілуде.